Бүгін Алматыда көлеңкелі жолмен шекара аспақ болған жүк көлігі қолға түсті. Тексеру барысында акциздік маркілер тәркіленген. Қытайдан бет алған акциздік белгілер Ресей аумағындағы алкогольді өнімдерге арналған көрінеді. Жалпы салмағы 2,5 тонна құрайтын акциздік маркілер тәркіленді. Бұл маркілер Алматыға Қытай Халық Республикасынан әкелінген. Әрбір қорапта 20 рулон бар. Бір рулонның салмағы 1,5 килограммды құрайды екен. Бұл акциздік белгілер Ресей аумағындағы алкогольдік өнімдерге арналған. Алматыға жол тартқан жүк көлігі Қалжат кеден бекетіне қиналмай өтіпті. Ал біздің шекарада Алмалы кеден бекетінде әшкерленген қораптағы мына заттар декларацияда халық тұтынатын тауарлар деп көрсетілген. Шамамен салмағы 2,5 тонна. Жазылған акциздік маркілердің жазылған жазуына қарағанда акциздік маркілер Ресей Федерациясының аумағындағы алкогольдік тауарларға арналған. Осы факт бойынша тексеріс жүргізілуде, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданады. Қазіргі кезде Алмалы кедендік ресімдеу орталығының қызметкерлері қорап-қорап акциздік маркалардың санын анықтауда. Алғашқы қорытынды бойынша қорап саны 50-ге жеткен. Мамандардың айтуынша тағы да осындай 30 қорап тәркіленген. Толыққанды тексеріс нәтижесінен кейін көлеңкелі тасымалға қатысты қылмыстық іс қозғалып, жағдай сотта қаралатын болады. Совместно со службой экономических расследований Алматы қаласының мемлекеттік кіріс департаменті және экономикалық тергеу қызметімен бірлесе отырып контрабандалық тауарларды тасымалдау әрекеттерін анықтау мақсатында тұрақты түрде арнайы тексеріс жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Ал заңсыз тасымал орын алып жатса, жедел әрекет етеміз. Айта кетейін, Қытайдан әкелінетін жүктердің барлығы қатаң бақылаудан өтеді. Алмалы кеден бекетінде күн сайын ағылатын 30-ға жоқ көліктің 15-і міндетті түрде бақылауда екен. Демек, Қытайдан келетін жүк тауарлары тексеруден өтеді. Айта кетек, мемлекеттік кіріс департаменті құрылғалы бері 4 бірде қылмыстық іс қозғалған. Нәбира Алманова, Альфербек Гусенцов, Алматы телеарнасы.